Mında жоқ па? Әлде анда ма? Анда шығар. Анда ма? Жоқ. Еш жерде жоқ. Ал жарайды, айт. Қайда жоғалып кетті? Енді өзімнің іздеп табуыма тура келеді. Мында, анда, әлде анда ма? Мында, анда. Еш жерде жоқ, таба алмадым. Әлде анда ма? Тезірек. Ой, не іздедің? Әйтеуір бір жануарды. Анау тұрған жоқ па? Үйректер әр көлде жүзеді деп ойламаппын. Ол рас, Зои. Үйректер адамдарға жақын жүреді. Сол десе, ішкен асын жерге қояды екен. Кері суда жүзетін құстарды сақсыр үйрек дейді екен. Сақсыр үйрек? Сол кім деген сөз бе? Жоқ, Зои, әнші солай деп атап кеткен. Ол құстарда жүретін болған соң солай атаған екен десем. Үйректерді суда жүзетін құстың еті деп атайды. Ана, құстың еті деп атауға бола ма? Таппайтының жоқ ау. Әзілің ғой, оларды кейде құстың еті деп атайтынын білгем, сенші бана. Өздерді еткен сүйкімдер, маған үйректер ұнайды. Жануар, көрінбей кетті ғой. Сәлем, Зои. Әлі іздеп жүрсің бе? Иә, бірақ бұл жерде енді анық ешкім жоқ. Бері қара. Не? Онда осында басқа жануар жоқ. Зои, не іздеп жүрсің? Не іздеп жүрсің? Мұнда іздейтін түк те жоқ. Мынаған қара. Не? Олай болса бұл екеуі де соңғы жануарлар болатын. Не бір тірі жан жоқ болмаса, мен маймылдардың ағасы боламын. Қарашы, міне тағы біреуі. Сәлем, жиен. Мұнда бірде-бір жануарды көріп тұрған жоқ. Рахмет. Бұрын неге іздестіруге көмектеспейтінсің? Сақиналы түркеттер. Түргектер, кектер екен деп қалсам. Кептерлердің ондай сынықтары болмайды. Ал мына құстардың мойындарында сақина тәріздес қара қауырсыннан сынықтары бар. Бәрібір кектерге ұқсайды. Өйткені кептер мен түркектер тұқымдас құстар. Секірген түрлеріне қарақшы. Тәсір қояндар тәрізді. Неге секіріп жүр? Құстары ұшпаушы ма еді? Ұшады. Бірақ ұша алады екен деп үнемі самғап жүрмейді ғой.